Сәлем, достар! Біздің каналға қош келдіңіздер. Бүгін біздің каналда қонақта Айша және Мұхаммед. Біз бүгін қызықты видео түсіреміз, достар. Бұл видеоның аты «Мені кім жақсы біледі?». Яғни Аяла туралы біраз ақпараттарды Айша мен Мұхаммедке жасырамыз. Олар дұрыс таппаса, алдарында тұрған суда бастарын батыратын боламыз. Өте қызықты болады, достар. Бізбен бірге болыңыздар. Бізге тіркеліп, лайк басып, бізді қолдап кетіңіздер және астына комментарий жаза кетіңіздер. Ал олай болса, Кеттік. Кеттік, бастаймыз. Ал, достар, бірінші раундты бастаймыз. Аяланың кезегі. Ал, Айша, Мұхаммед, дайынсыңдар ма? Иә. Ал, кеттік олай болса. Аяла қай сыныпта оқиды және қай А ма, Ә ма, Б ма, қай не дейді? Алтыншы класста оқиды, А. Алты А. А, дұрыс па, Аяла? А. А. Жақсы көретін түсі Аяланың? Қызыл. Ақ. Ақ па? Ал, кеттім. Мұхаммедтің бірінші. А, білмей қалды Аяла туралы. Ал, я, ары қарай, жақсы көретін киносы? Ештеңе. Сен? Бош айтшы. Сенікі де ма? Ешқандай ма? Дұрыс. Қаяқтан біліп қойдыңдар? Жақсы көретін мультфильмі? Камераға қара, Мұхаммед. Білмеймін. Мұхаммед, сен ше? Білмеймін деген жоқ. Иә, айтса, бір мультфильмді айтсаңдаршы. Коко андай. Коконың құпиясы. Коконың құпиясы. Ал, жоқ, айтпайды, болды, ары қарай қазір. Ал, Мұхаммед, бетіңді сүртіп ал. Аяланың хоббиі? Сурет салу. Аяла нені, Сабақ оқу. немен айналысқанды жақсы көреді? Телефон көру. Телефон көру. Сурет салу. Ал, кеттіңдер. Иә, үшінші рет батты. Мұхаммедтің басы батып жатқан жоқ. Аяла, сені неғылған кезде көр енді. Жақсы көретін жыл мезгілі? Жақсы көретін ба? Мхм. Жаз. Көктем. Көктем ба? Дұрыс, Айшаның несі дұрыс, Мұхаммедтікі дұрыс емес. Ал, ары қарай кеттік. Жақсы көретін сусыны? Пепси. Аха. Кола. Кеттің, Мұхаммед, тағы да шомыла бер. Пепси ма? А, кола мен пепси бір емес па? Жоқ. Жақсы көретін тамағы? Беш бармақ. Беш бармақ. Кеттіңдер екеуің де. Қалайсың ба? Сол қалай болса, солай болды. Ал, Аяланың жақсы көретін тамағы нан салма и пельмен дейді. Аяланың жақсы көретін жануары, үй жануары? Мысық. Сосын тағы бар. Ал, Айша, сен не деп Мысық, ойлайсың? қоян ба? Молодец. Мысық, қоян. Аха, жоқ, екеуі де неғылды. Ары қарай кеттік. Аяланың жақсы көретін футболисі? Роналду. Аха, Айша? Сен? Не деп ойлайсың сен, кімді? Дұрыс. Ал, Аяланың жақсы көретін пәні? Әдебиет. Математика. Кеттіңдер. Әдебиет. Аяланың жақсы көретін пәні ағылшын, естеріңде болсын. Ал, Кешем айтқан едім. ары қарай кеттік. Бетім суы кетті ғой. Аха. Суға шомылып Келесі. қой. Немен айналысады Аяла бос кезде? Жаңа айтып қойдым ғой. Айтпадың. Хобби ғой. Бос кезде айналысады. Телефон көру ма или сабақ оқу? Сабақ оқу. Кеттің, Мұхаммед. Сабрина, бұл жаққа тұр, қызым. Аяла телефон көреді және доп ойнайды. Ал сүйікті жемісі? Алма. Тоже алма. Кеттіңдер, шомылдыңдар. Достар, қызық болып жатса, комментарий жаза кетіңіздер. Өте қызықты болып жатыр. Құлпынай және дарбыз. Ал кеттік ары қарай. Аяланың сүйікті әншісі кім? Әншісінен? Димаш Құдайберген. Аха, Айша, сен не дейсің? Тоже Димаш Құдайберген. Кеттіңдер. Қайрат Нұртас десе. Осымен Аяла туралы біраз мағлұматтар білдіңдер ма? Не жақсы көретін, не жейтінін? Иә. Бұл жерде Айша көбірек біледі екен Аяла туралы. Ал ендігі кезек Айшанікі. Аяла мен Мұхаммед Айша туралы білетін болады. Ал кеттік олай болса. Ал, достар, екінші раунд бастаймыз. Айша туралы ақпараттарды білетін боламыз. Сөйлемей қалдым ғой. Ал кеттік олай болса. Айша нешінші сынып оқиды және қай класста? Ә ма, А ма, Б ма? 4 Б. 4 А. Ой, 4 А, А, 4 А, 4 А, 4 А, 4 А. 4 А екен. Ал бірінші попыткадан кетті Аяла. Ал жақсы көретін түсі? Ақ. Қызыл ақ. Кеттіңдер екеуің де. Айшаның жақсы көретін түсі көк. Ал кеттік ары қарай. Жақсы көретін киносы? Қол суытқа. Ей, бауырлар. Хотя бы кино ма сонда? Иә, Мұхаммед, кеттің сен тағы да. Ну, дұрыс батқан жоқ. Батсай, мұхалек, басың батырса полный, а? Соңына жеп батырып жатыр. Мына соңына, мына жерге жүріп жатыр. Ал жақсы көретін мультфильмі? Айшаның жақсы көретін мультфильмін айтыңдар. Ойбай. Қандай бар? Гипербала. Аяла, сен не деп ойлайсың? Эльза мен Анна ма? Бата мен де жеке. Ал кеттіңдер, баттыңдар. Ал достық жеңілмейді деген. Күш. Күш дейді, иә. Ма? А? Иә. Ал келесі, Айшаның хоббиі не ол? Сурет салу. Тұта, тұта мен. Мұхаммед, не деп ойлайсың? Болды сіз. Бұсы? Сабақ оқу. Кеттің, басыңды батыр. Сурет салу. Ал Ы. Ал ары қарай кеттік, достар, қызық болып жатыр. Айтқан жоқ олар, мұхаммед біледі да. Ал жыл мезгілі, Айшаның жақсы көретін жыл мезгілі? Күз. Мұхаммед, не деп ойлайсың? Ал Аяла, кеттің. Айшаның жақсы көретін мезгілі көктем және қыс. Ал ары қарай кеттік. Жақсы көретін сусын? Пепси. Кола. Ал екеуің де кеттіңдер. Дада, дада деген сок жақсы көр. Мақси шай дей ма? Дада ішіп көрмегенде ғой. Ой. Ұмыттамашы. Ұмыттамашы. Иә, ішіп көрген. Ол мақси шай, мақси шай деп жүреді ғой. Қоя бер енді. Жақсы көретін тамағы? Беш бар ма? Қабырғам батпасын. Кеттіңдер екеуің де. Қуырдақ Айшаның жақсы көретін. О, менікі ғой деймін. Иә, мұғалім, батырса, сен болмайды ондай. Екінші рет батыр. Болды, мақұл, кеттік. Ал келесі, жақсы көретін жануар? Мысық, қоян. Мұхаммед, кеттің. Қоян дейді. Мынаудан мынау. Мысық, қоян сияқты. Қояны бар ғой енді, қояны бар ғой оның. Аяғын дұрыс. Қызық болып жатыр ма сендерге ойын? Қандай екен суға батқан? Күшті ме екен? Да, давайте онда. Кеттік ары қарай. Жақсы көретін футболисі? Роналду. Ешкім. Батыр басыңды. Не істейді қолы? Мен футбол көрмеймін, сондықтан жақсы. Маған ешкім ұнамайды, иә? Иә, ешкім ұнамайды. Дұрыс. Ал, ары қарай кеттік. Айшаның жақсы көретін пәні? Ағылшын. Не деп ойлайсың, Мұха? Біттіңдер ал екеуің де. Математика. Айша қыз математик болады өскенде. Математиканы жақсы көреді. Ал, ал ары қарай кетеміз. Немен айналысасың бос кезіңде? Телефон көреді, сурет салады, сабақ оқиды, сондай же. Тоқта, мен айтайын. Неге дұрыс емес точно? Мұхаммед не істейді? Кітап оқу. Сабақ оқу деген бар, дұрыс. Кітап оқу деген жоқ. Сабақ. Сабақ оқу енді кітап оқу ішіне жата ма, Айша? Жоқ. Кітап оқу жатпай ма? Ал онда батырасың. Аяла батпайды ғой, Аяла сабақ оқу деді ғой, иә. Мұхаммед, біттің сен. Қана десе. Екеуі бір емес па? Енді ол сұрадым ғой мен өзінен. Қалай десем, бұл екеуі жатпайды дейді. Сабақ оқитын кезде тапсырмалар бар. Кітап оқитын кезде өз демалып сөйтіп оқиды. Ал ары қарай кетеміз. Сүйікті жемісі? Бұнай, дарбызшы. Банан. Кеттіңдер екеуің де. Сөйлей бермей кетіңдер суға. Манго. Айшаның любимый жемісі манго. Ал ең соңғы Айша туралы біліп алайық. Сүйікті әншісі кім? Садраддин. Мұхаммед, сен не деп ойлайсың? Қайрат Нұртас деп айтып болғаны. Қайрат Нұртас. Атаң. Кетті. Садраддин. Ай, Мұхаммед. Енді бұдан былай Айша туралы біраз нәрсе біліп алдыңдар, иә? Кейінгісіне басқасын айтып кетеді ғой. А, болмайды ондай, осыны не қылады енді. Ал достар, Айша туралы біраз мағлұматтар біліп алдық. Енді Қызықты болды ма? Ал енді кезек Мұхаммедтікі. Кеттік олай болса. Ал достар, үшінші раунд басталды. Келесі мағлұмат Мұхаммед жайлы. Ал кеттік олай болса, бастаймыз. Екі қыз дайынсыңдар ма? Иә. Ал достар, екі қызды қолдап, лайк басып, комментарий жазып отырыңыздар. Олай болса, бастаймыз. Кеттік, бірінші сұрақ. Мұхаммед қандай түсті жақсы көреді? Ал, ойланыңдар. Дың, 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 дың. Сүйгенім. О, Е, Айша, сен дұрыстап батырыңдар. Қатты батыр. Мұхаммедтің жақсы көретін түсі сары түс. Жаңылыстыңдар, қыздар. Иә. Қара Ал, емес, мен сары деп тұрмын. Иә. Келесі, Мұхаммед нешінші сыныпта және қай? А, Б, В, Г. Екі. Екі Б. Сен баттың. Аяла, баттың. 2 Б. Ал, кеттік ары қарай. Мұхаммед қандай кино жақсы көреді? Қатты ма? Бауырлар, бауырлар. Сен қат баттың. Батты деймін. Беттерің жуылып, тап таза болып қалдыңдар ғой екеуің, не аппақ болып кеттіңдер ғой. Суға батып батып, а. Ал ары қарай кеттік. Ал бауырлар Мұхаммедтің Сериал емес бұл? жақсы көретін, енді киноға жатады ғой бәрі. Келесі, Мұхаммедтің жақсы көретін мультфильмі? Питер Пен ба? Жоқ. Егер тезірек жауап беріңдерші. Тез, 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 тез кет. Уақыт кетті, кетті, кетті десе. Питер Пен. Баттыңдар екеуің. Екеуің де баттыңдар. Е, Айша, сен бетін түйін. Мұхаммедтің жақсы көретін мультфильмі Алдар Көсе. Иә, қазақи мультфильмдер жақсы көреді екен Мұхаммед. Молодец. Ал Мұхаммедтің хоббиін айтыңдар. Олай болса. Сабақ оқу, сурет салу. Сабақ оқу, телефон оқу. Батың, батыңдаршы, батасаңдаршы екеуің де. Ту, біраз мағлұмат біліп алдыңдар ғой. Иә, Айша, сен басыңды батыр, болмай қалды ол. Келесіде басыңды батырасың. Күреске қатысатынын білесің ғой. Біледі, көрдің бе? Мұхаммед бос уақытында немен айналысқанды жақсы көреді, қыздар? Телефон, сабақ. Телефон көреді, күрес. Жоқ, бата қойыңдар. Ал доппен ойнағанды жақсы көреді Мұхаммед. Бар. Доп қызығады да, доп ойнағанды. Доппен ойнайды бос уақытында. Ал олай болса, ары қарай кеттік. Мұхаммедтің ең сүйікті пәні? Цифрлық сауаттылық. Цифрлық сауаттылық. Бата қойыңдар екеуің де. Әдебиет. Сендер таппадыңдар, қыздар. Цифрлық сауаттылық енді біледі. Мен айтып қойдым. Молодец, көрдіңдер ма, қалай алдау керек екенін біледі Мұхаммед. Ал ары қарай кеттік. Мұхаммедтің жақсы көретін сусыны? Кола. Аяла, не деп ойлайсың? Кола, пепси. Дұрыс. Бұл раундтан екеуің де шықтыңдар. Кола жақсы көреді. Ал Мұхаммедтің жаз Жақсы көретін. Иә, жақсы көретін мезгілі қай мезгіл? Айтып қойдым. Ей, ары қарай не айтарымды білмей қалдым, достар. Мен өзім мына екі қызға подсказка беріп қойдым. Жаз. Ал Мұхаммедтің жақсы көретін тағамы қандай? Бұл Бешбармақ па? Қуырдақ. Айша, бата ғой. Айша, бата ғой. О, қамыр ауқат дейді, ет ауқат. Айша біліп жүр бұдан кейін інің туралы. Иә. Мұхаммедтің ең сүйікті аңы қандай, айта қойыңдар. Иә, жануар. Ит. Ол үй жануары да болмауы мүмкін. Аю. Арыстан либо жылқы ма? Баттың сен. Бата ғой сен, Айша, бат, бат, бат. Айша, бат. Қаттырақ бат. Аха. Арыстан. Аяла дұрыс тапты, молодец. Ал Мұхаммедтің жақсы көретін футболист кім? О, тыдың, дұрыс. Ал ең жақсы көретін жемісі? Алма. Сенікі ше? Аяла, сенікі? Алма. Дыдың, кеттіңдер десе. Батың. Ана, Айша, оқып қой. Алмұрт. Ал, ана, Груша. Алма деп оқып қа. Ә, сөйтіп оқып қалғансың ғой сен. Алмұрт. Сен батса, не қарап тұрсың? Бат, бат, болды. Өшіріп тастадым, не? Болмайды өшіруге. Сен неге көресің? Болмайды, сенікі дұрыс емес қой, Айша. Сен, Айша, мұрның ғана батты ғой, бетің вообще суға батпапты ғой. Сосын бұл меніңше әншімді де көріп қойды. Ал келесі әнші кім? Ең сүйікті әншісі кім деп ойлайсыңдар? Әке, апау! Бұл. Айша, уақыт жағдай бердім ба? Сен бата, сен бата. Айша, бата ғой, жаным. Өзгерттім деп, өзгерттім деп. Иә, Мұхаммед сияқты болмайсыңдар ма? Әне, қыздарды қалай алдап, екі әпшесін алдап кетті әне. Болды осымен. Мұхаммед туралы көптеген мағлұматтар білдіңдер деп ойлаймын. Олай болса, Қош, сау болыңыздар.